Халқымыздың мұң зары, қуанышы мен қайғысы, ұлтымыздың бекзат болмысы көрініс тапқан дәстүрлі ән өнері біздің асыл қазынамыз. Оларды сақтау, насихаттау тіліміз бен өнеріміздің болашағына бей-жай қарай алмайтын әр қазақтың міндеті. Әншілік өнер жайлы сөз қозғағанда халқымыздың музыка мәдениетінің көрнекті өкілдері Ақан Сері, Біржан Сал, Үкілі Ыбырай, Балуан Шолақ сынды тұлғалардың еңбектерін айналып өте алмаймыз. Замана бұлбұлдарының бүгінде сара жолын жалғаған дәстүрлі әншілеріміз жетерлік. Солардың бірі бүгінгі студиямыздың қонағы Абылайхан Ақмағамбет. Абылайхан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң дейміз. Жалпы өзіңіз жайлы айтып берсеңіз, қай жақтың тумасысыз? Рахмет сіздерге ең алдымен мені шақырғандарыңызға. Мен өзім жайлы айтатын болсам, өзім осы Солтүстік Қазақстан облысы Есіл ауданы Еңбек ауылының тумасымын. Сол жақта өсіп білім алғам. Және де осы 2016 жылдан бастап осы қаламыздағы өнер колледжіне түсіп, сол жақта білім алып, әрі қарай осы дәстүрлі ән өнерін жалғастырып келе жатырмын. Жалпы осы өнерге деген қызығушылығыңыз қалай басталды, неше жасыңыздан басталды? Өнерге деген қызығушылығым негізі мектеп жасымнан басталды. Ол кезде негізі мұндай дәстүрлі ән өнерін қатты білмейтін, өйткені біздің жақ өңірде ондай дәстүрлі ән мектебі өнері қатты дамымағандықтан, өзі қазір өз қаламызда да дәстүрлі ән айтатын әншілер саусақпен санарлық. Сол себепті мен өзім әнге қызығушылығым 8-ші сыныптан, сол бала кезден басталды. Сол кезден бастап өзіме мақсат, арман пайда болды өнер жолына деген. Сол кезден бастап осы өнерге деген қызығушылығым басталды деп айтсам болады. Жалпы қазақта айтып жатады, әу демейтін қазақ жоқ деп. Бұл дарын бір сізге қандай да бір туысыңыздан келген шығар? Жоқ, біздің отбасымызда мен өзім тексіз ғана ән айтасыз. Иә, таңғалатын сол, білмеймін кімнен дарыған. Мүмкін нағашы жағымнан шығар. Ол жағын енді білмеймін. Отбасымда өзі өнерге жақын мен ғана. Ал жалпы неліктен дәл осы дәстүрлі ән жанрын таңдадыңыз? Неліктен эстрадалық вокал емес? Дәстүрлі ән жанры дегеніміз, мен ең алдымен негізінде эстрада жанрында оқып білім алған 2 жыл. Сосын өзімнің берген ұстазым Жанат Айтбаев, сол кісі мені дәстүрлі әнге баулып, сол өнер колледжіне түскенде мен негізі эстрадалық вокалға түскенмін 2 жыл. Содан Жанат Айтбаев ағамның шәкірттері, жатақханада бірге тұратын, солар арқылы қызығып, қызығушылығым оянып, содан дәстүрлі әнге ауысқан болатын. Бәрекелді, жақсы. Бүгін қазақтың киелі домбырасын сергетіп келе жатқан дәстүрлі ән дарабоздарының жалғасы екенсіз. Студиямызға осы домбыраңызды алып келіп отыр екенсіз. Қонақ кәдер ретінде өзіңізден бір ән шашу сұрасақ, қандай ән айтасыз? Әрине, мен өзім сіздерге алып келіп отқан әнім Естай Беркімбайұлының Қорлан әнін шырқайын. Бәрекелді. Сау болыңыздар. Хос не
бей, туған екен бір анадан. Бәрекелді, рахмет. Қазақтың осы дәстүрлі ән өнерін әлемдік аренада орындауыңызға үлкен сахнадан көрінуіңізге тілектеспіз. Жалпы енді қазіргі таңда менің білуімше шәкірт тәрбиелеу барысындасыз, иә? Қандай қиыншылықтар кездеседі? Өзіңіз де қазір ұстазсыз. Иә, әрине. Енді өзіміз оқып бітіргеннен кейін, ұстазымыздың білімін алғаннан кейін жастарды білімге тартқымыз келіп отырады. Қазіргі уақытта шәкірттерім негізі көп емес. Өзім сол Смирнов селосында, Аққайың ауданында сол мәдениет үйінде жұмыс жасаймын. Сол жерде балаларға, бір-екі қазақ балаларына домбыра, дәстүрлі әнді үйретемін. Сол жерде көздерінде оты бар балалар бар. Я ол жерде негізі баланың қабілетін, я тексеру барысында қандай бала қандай екенін біле жатамыз. Сол себепті өзіме қайсы қандай мамандық ұнайтын өзім негізі жақсы таңдаған сияқты. Сол себепті ешқандай қиындық болып жатқан жоқ деп ойлаймын. Жалпы осы дәстүрлі ән өнеріне қызыққан оқушылардың саны жетерлік, иә? Жетерлік, иә. Бәрекелді. Жігітке жет өнер де аз деп жатамыз. Абайхан мырза әнші болмағанда қандай маман иесі болар еді? Әнші болмағанда мүмкін мен қазіргі барша адамдардың психологиясы, мұғалім немесе медицина мамандығының, мүмкін медицина мамандығына кетермін. Бос уақытыңыз бар ма? Бар болса, оны қалай жұмсайсыз, қалай жұмсағанды ұнатасыз? Бос уақытында біз қазір өзім студиям бар, немен дауыс жазумен айналысамыз, аранжировка жазамыз. Сол бос уақыт негізінен сол студияға арналған болады. Бәрекелді. Алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз? Алдағы жоспар деген, енді осы алған жүкті ары қарай дамыту. Мен өзім әлі осы өнердің шыңына жеткен жоқпын. Сол себепті әлі де еңбек ету керек, білім алу керек. Ең алдымен сол білім алудан шаршамау керек. Алдағы мақсат дәстүрлі ән өнерін осы біздің солтүстік өңірде айтып жүретіндей қазіргі әншілер, мысалы эстрадаға көп еліктейді. Сол себепті дәстүрлі ән өнеріне бүйтіп мән де дұрыс берілмейді. Сол себепті осы дәстүрлі ән өнері дамытуға үлесімді қоссам дейді. Бәрекелді. Өнерге қанат қаққалы отырған, өзіңіздің артыңыздан еріп келе жатқан іні қарындастарыңызға айтар кеңестеріңіз бар ма? Кеңес айтатындай жасқа әлі жеткен жоқпын, бірақ дегенмен ешқашан оқудан шаршамау керек, ізденісте болу керек деп ойлаймын. Осы бар айтарым. Бәрекелді. Абылайхан мырза, бүгін біздің студиямызға уақытыңызды арнап келіп сұхбат бергеніңізге көптен көп алғыс білдіреміз. Сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет.